Елімізде алғаш рет жүрекке қолқа доғасының орнына мұздатылған жасанды протез қойылды. Медицина тілімен мұны гибридті алмастыру деп атайды. Өте күрделі отаны павлодарлық кардиологтар жасады. Жалпы операция қалай өтті және қазір науқастың жағдайы қалай? Келесі сюжетте. Қайрат Қайранбеков семейде темір жолшы болып жұмыс істейді. Жасы 39-да. Кенеттен денсаулығы нашарлап, тыныс ала алмай қалған. Бірден компьютерлік томографияға барыпты. Жүректе ақау бар анықталды. Ауыр халде тікұшақпен Павлодарға жеткізілді. Рахметімді айтам. Бірінші жүректе ағамызға айтам рахметімді. Енді қайырымды адамдар көп қой. Мен шын айтатын болсам, ол мұндай операция жасауға менде ақшам жоқ еді. Қаражатым. Жетпесте де оған. Осындай жағдай болды. Осындай ағамызға, осы клиникадағы барлық кісілерге көп-көп рахметімді айтам. Қайрат Нұрланұлы қолқа доғасының орнына мұздатылған жасанды протез салдырған елімізде алғашқы адам. Мұндай операциялар бұған дейін шетелде ғана жасалатын. Күрделілігі сол, жүректегі үлкен қан тамыры жарылып, шынайы қуыстан бөлек тағы бір жасанды қуыс пайда болады. Тап сол жерде қан ұйып, мимен басқа да ішкі мүшелерге баратын тамырларды бітеп тастайды. Осы қолқа жыртылған уақытта, яғни біздің өмірге маңызды органдарымыз оттегі қанмен қамтамасыз ете алмайды. Статистикаға келетін болсақ, бұндай науқастар бұл ауру шалдыққан кезде тірі қалу, мысалы үшін ауруханаға жеткенге дейін бірінші сағаттарда 48% ауруханаға жете алмайды. Ауруханаға жеткен науқастардың ішінде 28% ол ота жасағанға дейін қайтыс болып кетеді. Облыста аталмыш операция алғаш рет жасалып отыр. Бұрында осындай оталар жүргізілді, бірақ бірнеше кезеңде. Енді бәрі бір отаның аясында жасалады. Мамандардың сөзінше, ота дәл кезінде уақытымен жасалса, науқастардың 85% аман қалады. Более 100 пациентов в год. Елімізде жылына 100 науқасқа осындай ота қажет. Біздің орталықта өткен жылы бұл типте 80-ге жуық ота жасалды. Выполнено около 80 подобных операций. Бұндай отаның құны 9 миллион теңге, бірақ ел азаматтары үшін оның шығыны мемлекет тарапынан өтеледі. Самал Қалиқызы, Ерлан Омашев, Ертіс Ақпарат.